Батыр ауылында алғаш рет медициналық орталық ашылды. Жеке инвесторлардың қаражаты есебінен салынған емдеу мекемесі тұрғындарға тегін қызмет көрсетеді. Жаңа медициналық орталыққа Батыр ауылының 5000 тұрғыны тіркелген, оның 100-ден астамы жүкті әйел болса, 300-ге жуығы диспансерлік есепте тұрған науқастар. Оларға алғашқы медико-санитарлық және мамандандырылған көмек көрсету үшін емдеу орталығында барлық жағдай жасалған. Тұрғындар да өз ауылында осындай әлеуметтік нысанның ашылғанына дән риза. Қазіргі таңда біздерге қызмет етіп отырған бір ғана амбулатория бар. Енді соның кем амбулатория аз болғандықтан міне тағы да орталықтан мына медицина орталығы ашылып жатыр. Осы ашылған неге біздер халқымыз менен қуаныштымыз. Себебі қалаға бару үшін де осы неден Батыр ауылына қалаға бару үшін де біраз қиыншылықтар туады. Сол себепті мына ауылда ашылып жатқан неге медицина орталығына біздер қуаныштымыз. Осы кезге дейін біз осы қалаға емделуге баратын едік. Біздің ауылымыз осы Мұнайлы ауданында ең үлкен ауыл болып саналады. Мына медицина орталығының қызметкерлеріне алғысым шексіз. Медицина қызметкерлерінің қызметі жақсы. Өзім жолдасым мүгедек, 12 жылдан бері бірінші топ мүгедек. Жақсы қызмет көрсетеді. Мезгілменен уколдарын салып, дәрілерін беріп әйтеуір келсек жарқын жүзбен қарсы алады. Медициналық орталық бір күнде 100 адамды қабылдауға қауқарлы. 32 қызметкер тұрғындардың денсаулығы үшін тынбай еңбектенуде. Оның 6-ауы дәрігер. Қала орталығынан келіп қабылдау жүргізетін мамандар да бар. Ал орта буын медицина қызметкерлерінің дені жергілікті тұрғындар, дейді медицина орталығының директоры Нұрлан Мұханов. Бұның бәрі, қайталап айтам, жаңағы тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі деңгейінде және міндетті медициналық сақтандыру аясында көрсетілген тегін медициналық көмек көрсетілуге бағытталған мекеме. Өздеріңіз білесіздер, қазіргі Денсаулық сақтау министрлігінің негізгі саясаттарының бірі бұл ауыл медицинасын дамыту. Осы бағытта біз де өзіміздің үлесімізді қосқымыз келеді. Мекеме басшысы алдағы уақытта орталықты емхана деңгейіне дейін жеткізуді жоспарлап отыр. Ал жыл соңына дейін ауылда тағы бір емдеу мекемесі ашылатынын айта кетейік. Жансая Жанұзақ, Саламат Қайыпов, жаңалықтар.